Ой, кешір қоян. Сен өзі не істеп жатсың? Сендер шынымен білмейсіңдер ме? Үздік бейнеролик байқауы өтіп жатыр ғой. Бас жүлдеге, тарам, квадрокоптер. О! Қане, онда ең керемет бейнероликті біз түсірейік. Иә, біріксек жеңеріміз анық. Сосын, бірге квадрокоптермен ойнаймыз. Біз саған тамаша бейнеролик түсіруге көмектесеміз. Қане, онда жұмысты неден бастаймыз? Бір музыка ырғағымен билеуіміз керек. Онда кеттік. Неге осылай? Біздің жеңетіміз анық. Қане, енді жүкте. Әлде қашан жүктеп қойдым. Ал, қалай болып жатыр? Қараңдар. Ой, Қап. Ой, мұнымыз жарамады. Біздің міндетті түрде жеңуіміз керек. енді ол үшін не істейміз? Біз онсыз да тамаша бейнеролик түсірдік қой. Қане, ендеше Қамқордан сұрап көрейік. Қамқор, бейнероликті әдемі етіп қалай түсіруге болады? Тамаша фильм қашан да жұмбақ. Бұл дегенің қиындықтар мен қауіптерді жеңу, эмоция, жанжал және бастысы фильмнің тамаша аяқталуы. Түкте түсінгенім жоқ. Бірақ қиындықтар мен қауіптің қажет екенін ұқтым. Ей, жүріңдер, әрекет етейік. Мүмкін қажет емес шығар, Квадрокоптер ше? Меніңше бұның еш қиындығы жоқ. Ендеше, алға! Ей балалар, не бүлдіріп жатсыңдар? Біз ешқашан жеңе алмайтын шығармыз. Ой, енді не істесек болады? Квадрокоптерден де айырылдық. Менде бір ой бар. Мен үлкен жартастарда елес болады дегенді оқып едім. Барып солармен бірге билейік. Дәл мұндай бейнероликті ешкімнен түсіре алмасы анық. Тамаша! Өтінемін, бері шығыңыздаршы. Қорқып тұрсыңдар ма? Кеттік. Елестер анау шыңда өмір сүреді. Мүмкін осы жерден қайтармыз, Ой. Мен мынандай тамаша фильтр тауып алдым. Хоппа! Мынандай түрі де бар. Абай болсаңшы. Телефоным! Ой, құлап кете жаздадың ғой. Телефоным! Менің телефоныммен түсіреміз. Кеттік. Жолда қауіпті екен. Мүмкін қайтармыз, Квадрокоптер ше?
баруымыз керек. Менің үйде тағы бір телефоным бар. Алға. Ой, меніңше елестердің бізбен билегісі келіп тұрған жоқ. Енді қайттық. Үйге қайтқанымыз жөн. Мұнымыздан ештеңе де шықпайды. Тоқтаңдар. Бейнероликті ешқандай қауіп қатерсіз қалай түсіруге болады? Сіздердің сыни ойлау қабілеттеріңізді әлі де дамыту керек. Тіпті фильмнің өзінде барлығы шынайы емес. Лайк пен қаралым үшін қауіпті әрекеттер жасаудан аулақ болған жөн. Қазір ондай сахналар компьютерлік графика арқылы жасалады. Мәселен, жасыл фонның көмегіне жүгінуге болады. Міне керемет ой. Менің үйіне жүріңдер. Не үшін сонша басымызды бәйгеге тігіп жүрміз? Бұдан былай, жай бір видео үшін ешқашан қауіпті іске бармаймын. Иә, әсіресе осының бәрі жай ғана лайк үшін болса. Ескі балконда, өзен жиегінде, бөтен адамның мотоциклінде селфи жасау және осы секілді өзге де қауіпті әрекеттерге бару жақсы іс емес. Тіпті көшеде келе жатқанның өзінде телефонға емес, жолға қарау керек. Төтенше жағдайларда мұндай әрекеттерге бару өте қауіпті. Мысалы, шыңырау маңында жүгіру. Мұның бәрін қауіп қатерсіз де тамаша етіп түсіруге болады. Жүріңдер, тағы бірдеңе түсірейік.